Неге түркі баласы ана тілім деп айтады, неге туған тілім деп айтпайды? Бұл жерде туған деген сөзді талдау керек сияқты. Мысалы, өсімдік туады ма, немесе туылады ма? Жоқ, әрине өсімдік жаратылады деп айтамыз біз. Өйткені өсімдік бірден дайын болып дүниеге келмейді, ол дән арқылы келеді. Алдымен оның дәннің қапшығы жарылады, қауызына ашылады, одан тұқым өсіп шығады. Одан кейін ол өсіп өнгеннен кейін, әбден піскеннен кейін тұқымын атады. Міне жаратылыстың циклі осы. Ал жылқы малын алсақ, жылқы туады деп айтады. Оның құлыны 1-2 сағаттан кейін аяғына тұрып жүріп кете береді. Яғни жануардың программасы өсімдікке қарағанда күрделірек, кішкене дамыған деп айтуға болады. Бұл жерде мен туу мен жаратылудың айырмашылығын айтып жатырмын. Ал адам баласы ол да туылады деп айтады. Өйткені оның да программасы жетілген. Енді бірақ адам баласы туа салысымен сөйлемейді. Қанша жерден жетілген деп айтқанмен ол сөйлемейді. Сондықтан оған тілді үйрететін жаңағы баланың алғашқы адамы анасы болып табылады. Анасы тілді игертеді, сіңіреді, үйретеді. Сол себептен ана тілі деп айтамыз деп айтады. Ал енді тағы бір дәлел бар. Ол мысалы күн нұрын, су тамшысын, ауа құрамын жер ана жұтып, оны өңдеп, қайта қайырады, тіршілікті жаратады, туады. Адам айналасындағы жер ананың бүкіл туындысын, жаратылысын аналар деп нұсқап атау берген. Сондықтан біз айналамыздағы бүкіл жер ананың туындысын аналар деп атаймыз.